Саламатсыздар ма, құрметті студенттер және ұстаздар. Мен Сайлаубай Әлібек Әсілжанұлы, Шымкент көлік колледжінің 2016 жылғы түлегімін. Менің мамандығым теміржол жылжымалы құрамдарын басқару және техникалық күту болып табылады. Қазіргі таңда Алматы қаласындағы Патента Стальга жөндеу заводында бортовой механик қызметін атқарамын. Менің жұмысымның мақсаты пойызды діттеген жеріне жеткізіп, ешқандай ақаусыз алып келу болып табылады. Осы дәрежеге жеткенім үшін колледждің бүкіл ұстаздарына алғысымды айтамын. Атап өтер болатын болсам, Бертаев Нұржан, Сұлтанов Бахрамжан, Атанқұл Бәйдібек ұстаздарыма үлкен алғыс білдіремін. Осы ұстаздар мені алға қойған мақсатыма ешқандай қиындыққа мойымай жетуді үйретті. Сабырлық, төзімділік, өз мамандығын тереңдетіп оқу. Осы барлық жағдайды жасап берген ұстаздарыма рахмет айтамын. Құрметті студенттер, сендерге де тілерім, оқуға зер салып қараңдар, ұстаздардың айтқанын екі етпей орындаңдар. Сонда алмайтын асу болмайды. Рахмет, сау болыңыздар. Ассалаумағалейкум, қадірлі студенттер. Менің аты жөнім Мұсаев Мейірбек. Мен 2013-2017 жыл аралығында Шымкент көлік колледжі және коммуникациялар академиясында білім алып, 2017 жыл сол колледжді тәмамдадым. Қазіргі таңда мен Нұр-Сұлтан қаласында орналасқан Патент Стальга жөндеу орталығында борт механик міндетін атқарамын. Біздерге колледжде білім беріп, осы жұмысқа тұруымызға себепші болған барлық ұстаздарымызға, апай ағайларымызға өз рахметімді айтамын. Және де сіздерге айтар кеңесім, ерінбей білім алыңыздар. Білім адамды биікке сүйрейді. Егер сіздер ерінбей білім алсаңыздар, сол колледжден жақсы маман болып шығуларыңызға сенімдімін. Қайырлы күн, Шымкент көлік колледжінің студенттері мен оқытушылары. Мен Мұқаш Есенғали, Шымкент көлік колледжінің 2019 жылғы түлегі болып табыламын. Мамандығым теміржол жылжымалы құрамдарын пайдалану және техникалық күту. Қазіргі таңда 2,5 жылдан астам уақыт өз мамандығым бойынша жұмыс жасаудамын. Жұмыс жасайтын орным Патент Стальга, Қазақстандағы филиалы. Ондағы мамандығым менің борттық механик. Қазіргі таңдағы оқып жатқан студенттерге айтарым, алар асуларың биік болсын, алға қойған мақсаттарың айқын болсын. Сонда ғана өз арманыңа жете аласың. Осы уақытқа дейін бар білгенмен оқытып, үйретіп келген барлық колледж ұжымындағы ұстаздарға алғысымды айтамын. Сәлеметсіздер ме, құрметті мұғалімдер мен студенттер. Мен Нұрқасым Мырзахет, Шымкент көлік колледжінің 2017 түлегімін. Менің атқаратын мамандығым теміржол жылжымалы құрамдарын басқару және техникалық қызмет көрсету. Мен қазіргі күнде Алматы қаласында Патент Сталь компаниясында дизелист болып жұмыс істеймін. Оның атқаратын жұмысым жолдан келген пойызды, оны тексеру және техникалық қызмет көрсету. Осыған орай Шымкент көлік колледжінің мұғалімдеріне көп алғысымды айтамын. Олардан Мұсабек Басалтанов, Бертаев Нұржан және Сұлтанов Бахрамжан. Құрметті студенттер, сендерге айтатын ақылым, сабырлы болыңдар және оқуларыңды жақсылап оқыңдар, мұғалімдердің айтқанын істеңдер. Сонда ғана биік белестерге жетесіңдер және назарларыңызға көп-көп рахмет. Оқу орнын жақсы дәрежеде бітіріп шықсаңыздар, теміржол маманының иесі болатындарыңызға мен сенімдімін. Сондықтан да айтқан мұғалімдердің айтқанын екі етпей орындап, сол кісілердің тапсырмасын жақсылап орындап жүрсеңіздер, сіздер де теміржолдың жақсы маманы боласыздар. Сіздерге тек қана сәттілік.